Спорт ауыл баласының спортқа ауыл баласының да таласы бар. Ол үшін қолайлы жағдай болуы керек. Байғанин ауданына қарасты Қораши ауылында жаңа спорт кешені пайдалануға берілді. Аталған нысанның құрылысы осыдан 2 жыл бұрын басталған. Бұған жергілікті компаниялар демеушілік танытып, ауыл азаматтары қаржылай қолдау білдірген. Тіпті құрылыс жұмысына ауыл тұрғындары белсене қатысқан. Айтып өтейік, спорттық нысанға білім беру ісінің құрметті қызметкері Байғанин ауданының құрметті азаматы Сүгірәлі Тайжановтың аты берілді. Енді мұнда ауыл жастары алаңсыз спортпен шұғылданады. Көлемі 240 метр квадратты қамтиды. Ішінде екі душ бөлмесі бар. Ұлдар және қыз балаларға арналған екі киім ауыстыратын бөлмесі бар. Және қоймасы жаттықтырушылар бөлмесімен үлкен ойын залына қамтылған. Ішінде енді жергілікті жерге байланысты спорт түрлерінен күреске икемделген, волейбол, баскетбол ойындарына икемделген, жалпы қазіргі кездегі спортқа байланысты талап етілетін барлық заңдылықтарға сай қылып салынған деп отырмыз.